балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Сіздің мыс сатудан көрген 300 мың пайдаңызды ешкімге айтпаймын деп уәде берсем. Сен не мені қорқытайын дедің бе? Мынаны ал да кет. Бүгін екі спорт мектептері арасында турнир өтеді. Досхан Қасымұлы маған қысым көрсетіп отыр. Ол мені өзіне еншілес компаниямен жұмыс істеуге мәжбүрлегісі келеді. Ешкімге сенбе деп мен саған баяғыда айтып ақпаймын. Сен, ана Алишер деген, оңбаған екеуің. Мен ешсен? Сен емессің бе? Ақшаныңнан бас кеселерге берген. Енді? Сен мына жерде көрем деп ойламаппын. Пойыздан түстім. Мұнда біраз нәрсе өзгеріпті. Иә. Көп нәрсе өзгерді ғой. Дәл осы жерде танысқанбыз, есіңде ме? Есімде. Мен бір-екі күнге демалуға келдім. Маған орын табылатын шығар. Олег Петровичтен сұрап көру керек. Ой, Линда. Линда. Сен екенсің ғой. Күзетші жігіт Дәулетке біреу келді дегенге кім екен десем? Қанша уақытқа келдің? На пару дней. Екі күнге. Так, а куда? Қайда орналастырсақ екен? Бізде орын жоқ қой. Дәулет. Дәулет. Енді білмеймін. Өкінішті. Онда мен қалаға қайтайын. Кетпей қой. Қараңғы болып деген ғой түнде. Онда былай, қонақтарға арналған үйлерде орын болмағанымен бізде орын бар. Сен қарсы болмасаң? Қарсы емеспін. Онда жақсы. Жүре ғой. Жақсы. Жарайды. Көріскенше. Линда, а заттарың қайда? Сіздің коттеджіңіздің жанында. Бөлме кең болмаса да, өте жайлы, сондай ыңғайлы. Қазір көрпе жастығыңды алып келем. Сүлгі жуынатын бөлмеде. Спасибо. Рахмет, Лида тәтей. Ештеңе етпейді, сені көргеніме қуаныштымын.
Лида тәте, байқаймын, Дәулеттің көңіл қошы жоқ сияқты ғой. Неге олай дейсің? Керісінше қуанышты. Бүгін бокстен турнир өткен. Дәулеттің балалары жеңіп шықты. Солай ма? Керемет. Бірақ Алматыдан келгелі көңіл қошы жоқ. Біреуге ренжіп келген сияқты. Солай ма? Неге? Білмейм. Маған ештеңе айтқан жоқ. Түсінікті. Ал өзіңнің жағдайың қалай? Әдемленіп, құлпырып кетіпсің. Рахмет, бірақ қайдаға әдемленген, қайта шаршап жүрмін. Шоу-бизнес оңай емес екен. Солай ма? Ал маған сендердің жұмыстарың мереке думан сияқты көрінетін. Жақсы орта, ыстық ықылас, көрермендер қошеметі. Керемет қой. Әрине, сырт көзге солай көрінеді. Ал шын мәнде ұрыс керіс, жанжал, тартыс бәрі сонда. Жеке өміріңді ойлауға уақыт та болмайды. Міне солай. Жоқ. Адам ең алдымен жеке өмірін ойлау керек. Міне, уақыт тауып демалғалы келдім. Өзімді де ойлайын. Жарайт, мен кеттім. Жайғаса бер. Қайырлы түн. Қайырлы түн, Лида тәте. Ошалардың бәрі. Шер көктен іздеп таппай жүрсең, мынау мында жатыр ғой. О, Мәди. Мәди. О, тұрсыңшы. Не болды? Жем әкелді, қораны тазалауым керек. Маған не ал дейсің? Тазалай бер. Саған керек болмаса, маған не керек? Маған да алмаш, басым ауырып. Осылай жатып өзіңе жақсы болса, ұйықтай бер. Өй. Олар қайда жүр? Әттен кеше келгенімде турнирді көріп қалар едім. Жақсы өтті дейді ғой. Иә, бұлай болар деп өзімізде күтпебек. Бүгін осындағылардың барлығы соны айтып жүр. Дәулет бүгін газетке сұхбат берді ғой. Жақсы болған екен. Дәулетке дән ризамын. Сол турнирді екі күннің ішінде ұйымдастырды ғой. Бізде біраз көмектестік. Лида тәтей, Дәулет сіздерге мен туралы жалпы Алматы жайлы ештеңе айтпады ма? Жоқ, не болды? Ол жақта бір ыңғайсыздау жағдай болып қалып еді. Дәулет мені түсінбеді ғой деймін. Бір досым бар еді, ылғида өнеріме жанашыр боп жүретін. Сол жігіт маған тұрмысқа шық деп ұсыныс жасаған. Мен келіспедім, келіспейім де, оны өзіне де айтқанмын. Ол Әрсенмен соның алдында танысқан екен. Кейін бір кездескенімізде Әрсен мені Дәулетке өзінің қалыңдығы ретінде таныстырды. Мәссаған, Дәулет не деді? Ал Дәулет болса кетіп қалды. Істің мәнін түсіндіргім келген, бірақ түсінбеді. Ал досым не деді? Ештеңе. Негізі оның әйелі бар. Отбасын тастап маған үйленбекші. Тек дос болып жүргені болмаса, оны ұнатпаймын да. Жай ғана досым. Саған берер кеңесім, Дәулетке бар шыныңды айт. Досың ата бәрін түсіндір, босқа дәмеленбесін. Сөйтіп әңгіменің басын ашып ал. Бене баян түсіргенде ол қаржылай көмек берген еді. Линда. Ол сенен үміттеніп жүр ғой. Сондықтан көмектесіп жүр, бірақ қашан осылай болмақ. Егер өнеріңе шын жан көрі болса, әлі де көмектесер. Ал егер көмектеспесе, өзі білсін.
ал Дәулетке шындықты айт. Оның сені ұнататынын мен бірден білгенмін. Ол мағандан айт. Дәулет. Дәулет, келгенің жақсы болды. Қонақты қыдыртып қайтсаңшы. Ал мен бөлмені тазартып қояйын. Я, жақсы. Үйге тамағын сап бердің бе? Я, таңғасын ішіп алды. Жұмысы көп деп кетті. Көп болмағанда. Қазір бәрі соған қарап тұр емес пе? Әкесі болсаң ау. Не болды? Шайға да емеді. Сол өзінің сырқаты ғой. Апаңмен сөйлестің бе? Иә. Кеше кешкісін хабарласқан. Бүгін биопсия жасайды екен. Жақсы болған екен. Қызым, саған не болды? Бамды ойлайын. Жаным жай таба алмай. Апа, қатерлісік болса ше. Айналайын. Апаң жазылып бөтеді. Айналайын, үшіңіз ойымдама құлым. Ойымдама. Алтынымыз. Бәрі жақсы болады. Дәрігерге қаралады. Дәрілерін ішеді. Алла жар болсын. Әкеңді барып көріп білейін, не істеп жатыр екен? Жақсын. Жоғанымыз. Еркеш, қалайсың? Көңіл күйің жақсы ма? Дәріңді берейін. Дәрігер шақыртсам қайтеді? Жоқ. Ауру жатқан жүрек емес апас. Енді қай жерің ауырып тұр? Жаным. Қайнайды қаның ашиды жаным. Түс көрдім апас. Жерім. Түсімді қайықты түркімдем. Ескегі жоқ. Сен жағада тұрсың. Олғар кетіп бара жатыр. Ардауысын мен ағайсып, шақырамын. Сен де шақырасың. Олар артына барлап қарымайды. Сол кеткеннен мол кетті. Менің жатсым мұна. Алды жылда олай-олай бақ бұтсың. Еркеш, жаманшылықты шақырмаш, өтіне. Айтпайын десеңді сезім ғой апасы. Бір өкінішісі, олаларыма ештеңе қалдырамай барам. Өкінетінім сол.
Сен оларды ешкімнен кем болмасын деп, жарға құлағың жастыққа тимей, бар жақсылықты жасадың ғой. Өкінетін ештеңе де жоқ. Өкініш бар, Гауһар. Бар. Мен қанша ақылымды айтсам да, жеткіз алмадым білем. Олар бір-біріне жат бауыр боп барады. Қазірдің өзінде сирек кездеседі. Мен өліп кетсем, бір-бірін танымайды да ғой. Қателесесің. Олардың бір-біріне деген көңілдері өте жақсы. Әрқайсының өз шаруасы бар емес пе? Әйтпесе олар бір-бірін өте жақсы көреді. Ештеңе. Кішкене басым ауырып тұр. Бар, біраз демал. Мәдиге көмектесіп, қара шаңырақтың иесі ғой. Несіне уайымдайсың? Мәдидің қолынан бәрі де келеді. Иә. Күйеуге асыраймын. Фирмашымды өзінің қолынан іс келетінін дәлелдемекші. Дәлелдейсің. Сен сенбейтініңді асы сездірмеш. Қалай? Қалай сенеді апас? Бұл әлі жас қой. Аңқалы, құлашық. Сонсын пайланы біреулері тақыр қотқырысы көтемеді қорқан. Мұндайын айтсам тыңдағыс келмейді. Мен өліп бөтсе маған кім ақыл айтады? Айтшы, кім? Ол да маған сенбейді. Өлім туралы айтпашы. Мықты емеспісің. Жүрші. Далаға шығып, таза ауа жұтып, тыныстап білейік. Жоқ. Тұла бойымды жер тартып. Әлсіреп жатырмын. Сен жатып демаламын деп едің ғой. Демаламадым. Тамақ ішесің бе? Жоқ, шай ішсем бол. Жауап бермейсің бе? Кейін жауап беремін. Алтынай. Ау. Сен маған сенесің бе? Түсінбедім. Қалай ойлайсың? Мен қолымнан бір нәрсе келе ме? Келмегенде, енді отбасыңды асырап, бағып отырсың ғой.
Жарайды. Мен жұмысқа бара берейін. Шайыңды ішпейсің бе? Келген соң ішем. Мұнда жүрген қандай жақсы. Ешкім сені мазаламайды, қолтаңба да сұрамайды. Дәулет, мен саған айтып қояйын. Арсен маған ешкім емес. Мен ол туралы саған өткенде Алматыда айтар едім, бірақ сен кетіп қалдың ғой. Сосын телефонға да жауап бермедің. Нөмірімді ауыстырып тастаған. Менің оған деген ешқандай сезімім жоқ екен біле тұра, маған тұрмысқа шық деп соңынан алмай маза бермейді. Түсінесің бе? Оның әйелі бар. Әйелі? Иә, ол үйленген. Мен үшін отбасын тастағысы келеді. Бейнебайын түсіруге көмектесіп жүрген себебі де сол шығар деп ойлаймын. Сен одан көмек сұрамауың керек еді. Қалай сұрамаймын? Менің кәсібім үшін бейнебайын өте қажет. Ал ол үшін өте көп ақша керек. Ал Арсен... Линда, мен саған ақшаны өзім мақтап беремін. Керек десең Арсенмен сөйлесіп, сен ешқашан мазаламасын деп айтамын. Жоқ, онымен өзім сөйлескен дұрыс болады. Бірақ... Ана күні... Сен тыңдама кет қалған ма? Ренжіме. Жарайды. Ал... Келгеніме қуандың ба? Thank you. Goodbye. Құрық көткілдер. Американықтар болса да базардағдай саудаласады. Алишер Маханұлы, қойманың бұрынғы менгерішісі базарбай келіп тұр. Сізге кремдеп болмай жатыр, бірақ алдын ала жазылған жоқ. Майра, менің уақытым жоқ деп айтшы. Жарайды. Оны Заринаға айтшы, мамандары бөліміне апарса. Олармен өзім кейін хабарласам. Мен оның жеке құжаттарын өз қолына бергенмін. Майра, бұл басқа шаруа. Айтқан істеші. Жарайды, кешіріңіз. Бұл орталығымен қамқалар болды. Ойыншылар саны басында 11 сосын 13-15 бол өзгеріп тұрды. Ол кезде физикалық жағынан көп көңіл бөлінді. Дәулет. Дәулет. Кешір, саған кедергі жасаған жоқпын ба? Жоғы, бәрі жақсы. Міне. А что это? Бұл не? Ыдыс жоқ. Сегодня вечером. Бүгін келушілерді қалай тамақтандырарымды білмей дал болып тұрмын. Ыдыс жоғы қалай? Қасық пен шанышқы таусылып қала береді. Қарадамы ұрлап әкетіп жүрген жоқ бекен? Түсінбеймін. Оны жарылқасынан сұрау керек. Сұрасақ сұрармыз. Бірақ ол мен қайдан білейін деп шығады ғой. Қажетті заттардың бәрін жазып қойдым. Тек ақша берсең болғаны. Олегті қалаға жіберейін, артығы мен жаздым. Бәрі бір керек болады дедім. Дұрыс, дұрыс. Көбірек алу керек. Что-то еще добавить.
Лиза тәте, тағы да алатын заттар бар. Дәмдеуіштер салатын ыдыстар алайық. Асты әркім өзі құйып алатындай әр үстелге жеке-жеке кастрюльдер керек. Сорпа құятын ыдыстар ма? Сосын ас мәзірін толықтырғанымыз дұрыс болар. Сонда қалай? Енді білмеймін. Салат па, жоқ әлде екінші ме? Білмеймін, сіз ғой аспаз, өзіңіз білесіз де. Оны қара адамының сүйген асы деп атасақ, қызық болсын. Ойлап таппайтының жоқ екен. Онда демалушылар ойлап тапсын. Көп көңілінен шығар ат қойған адамға сыйлығымыз бар. Қандай сыйлық? Сол адам бір күн бойы тегін тамақтансын. Жарайды. Солай ма? Жарайды, мен кеттім. Соңғы кезде сен өзің бір түрлі боп барасың, Дәулет. Бір түрлі ештеңес жоқ. Айтпақшы. Петрович, қалаға барпайсын. Линда бізге жиірек келіп тұрса екен. Сонда 5 жылдызды қонақ үйге айналып кетерек. Қалыңыз қалай, Ажар апай? Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлемет па. Бос орынға жайғаса беріңіз. Бүгін сізге биопсия жасалады. Я күтіп отырмайын. Мен сізге өзім келемін. Жақсы. Есімін кім айналайын? Нұргүл. Мені осында басқа палатадан ауыстырды. Менің есімім Ажар. Нұргүл, саған биопсия жасады ма? Иә, жасады. Маған бүгін жасайды. Қорқып отырмын. Несіне қорқасыз? Қорқатын түгі де жоқ екен. Одан қорқып отырғаным жоқ. Қатерлі ісік бар деп айтып қалама деп уайымдап отырмын. Адам баласы не болса да басына түскеніне көнеді екен. Кешір айналайын, сенің... Я, апай, маған да сенде қатерлісік бар деп айтты. Құдайыма, я. Мен де балаларымды уайымдап отырмын. Балаларыңыз көп пе? Қызым, күйеу балам, екі немерем бар. Жақсы екен. Осында солар алып келді, жұма күні келгенбіз. Қызыңыз осында тұра ма? Иә, Ақмол облысында тұрады. Күйеу баламның үлкен шаруашылығы бар. Алматыдан көшіп келгендеріне 2 жылдан асты. Жағдайлары жақсы. Жақында түйеғұс фермасын ашамыз деп отыр. Түйеғұс? Иә, түйеғұс. Менің күйеу балам Мәдидің қолынан келмейтіні жоқ. Түйеғұс асыраған жақсы дейді. Қызым Алтынай мен күйеу балам Мәдиді уайымдайым. Немерелерімді жақсы көрем. Аяқ астынан науқасқа шалдығып, Аллам амандығын берсе екен дейм. Ажар апай, мен сізге келдім, жүріңіз. Бісмілла. Сізге не болған? Кешіріңіз. Мені басқа палатаға ауыстырасыз ба? Келіңіз. Рахмет. Сәлеметсіз бе, келіңіз, келетіңіз. Саламат, Сәмір бе. Мен Рыскүл Ахмет қызына келдім. Иә, бірақ қазір оның қолы босамай жатыр. Шамалы күте тұрасыз. Жарайды, жақсы. Мұса, мен кешірім өтінем. Мен үшін түсінбедім. Өткенде тым қатты кеткен сияқтымын. Өзіңізді ренжітіп алдым ба? Жоқ, бәрі жақсы. Түсінем ғой. Ешқандай реніш жоқ. Жақсы, онда рахмет. Шешесіз бе? Жоқ, мен Рыскүл Ахмет қызымен құрылыс материалдары жөнінде сөйлесейін деп келген. Иә, оны білем. Ол кісі сізге айтар бір ұсынысым бар деп жүрген. Артур үйде ма? Иә, ол үйде. Мен Артурға бір сыйлық алып келген. Оның боксқа қатысайын деп жүргені рас па? Ол жағы әлі белгісіз. Неге? Өйткені оның жүрегі ауырады ғой.
Бірақ барғысы келеді. Енді барғысы келсе жіберу керек. Бара берсін. Иә. Тан сила мұнай мекен көрек. Кіріңіз. Артур, саған кеп тұр. Сәлем, Артур, қалайсың? Сәлеметсіз бе? Артур, мен саған бір сыйлық алып келдім. Енді ұнатпасаң өзің білесің, ренжімей. Қазір көрсетем. Бұл маған ба? Әрине. Қане, қолыңа тиіп көрші. Бәрі маған ба? Әрине, бәрі саған. Керемет. Мен мына ішінде грушасы бар. Мында? Досын мынау. Бұл қыздардық емес пе? Жоқ, жаттыруға бұл да керек. Бұнымен аяқты жаттықтырады. Жарайды онда, мен сендерге кедергі жасамайын. Жақсы. Бәрі осы жерден басталды ғой. Мынау шынымен де тырнақтың іздеріне ұқсайды екен. Енді тырысып бақтық қой. Осыған сеніп адамдар жиналады дегенге мен сенбесем. Мен де сенбегем. Бірақ адам деген қызық қой. Ағылып келіп жатыр, келіп жатыр. Жарайсың. Алеп Петрович екеуміз іздерін жасағанбыз қардың үстіне. Оны күнде көріп қадағалап тұрамыз, еріп кетпеді ме екен деп. Бірақ кейін қар еріп, көк шөп шыққаннан кейін бәрі жоғалып кетті ғой. Бірақ оларды көрсең сен таңғаласың. Енді оған да ат қою керек шығар. Неге? Өздерің ойлап тапқан қара адам ғой. Иә, ойластыру керек. Ойластыр. Әлде дамытса керек. Аңыз деген осылай ойдан құрастырылатын сияқты. Мүмкін. Шынымен де қара адамын ешкім көрген жоқ қой. Бірақ бәрінің айтып жүрген сол әңгіме. Иә. Айтпақшы, ғаламторға да жіберу керек. Сонда бүкіл ел білетін болады. Бұл өтірік әңгіме ғой, қалай жіберемін? Жоқ, неге болмайды. Бұл жақсы пиар. Қажет болса өзім көмектесем. Әлшерей Маханұлы, Базарбай жұмысқа қабылдауды өтініп арыз жазыпты техникалық бөлімшеге. Дұрыс болған. Сіз оны жұмыс істей алмайды деуші едіңіз ғой. Қайтадан жұмыс қалмақшысыз ба? Зарина, мен саған есеп бермей ақ қояйын, жарай ма? Иә, әрине. Бұдан былай әркім өзіне қатысты шаруамен айналыссын. Мен бүгін Алматыға шығу керек. Маған билетке тапсырыс берші. Жақсы. Привет, Коля. Алло, Коля, сәлем. Слушай, мен бүгін кешке Алматыда болам. Кездесейік. Мәке, сені бүгін келмейді екен десем. Неге келмейді? Жер жүрту керек. Ерте емес пе? Әлі суытады деген. Жырта берсе болады. Мен егінді қазір егейін деп жатқан жоқпын. Сен құрама жемді қабылдап алдың ба? Иә, түсіріп жинап қойдым. Жақсы. Мәке, ана түйеқұстарды қайда асырмақ болып жүрсің? Ал мен ол істі бастап алайын. Ұстайтын жер табылады. Қашан бастайсың? Білмеймін, бір реті болады әйтеуір. Мен бұрын газеттен оқыдым. Ол құстардың еті одай қымбат болады екен ғой, иә? Иә. Дұрыстап қолға алу керек. Жақсы бизнес. Сен қораны тазаладың ба? Жоқ, сосын тазалаймын ғой. Сосын дей бермей, барып тазала. Тұра бересің бе, барсыңшы. Біресе түйе құс, біресе қора тазалап. Ұмытқаныңды көрсетсе, тіреп тұр. Қане, түсіріп алам.
Бір, екі, үш. Енді сен, сен тіреп тұр, сен ұрғатқан. Бер қай, наға қара. Болды. Қайреге, ассалам алейкум. О, дәулеттің өзі келді ғой. Алейкум ассалам. Деке, кеше сендер туралы мақала жаздың. Оны бастыққа көрсетсем, ұнатты. Ен соны суреттермен шығар деген ұсыныс жасады. О, суретке түсіресің бе? Иә, оның артықтығы болмайды, бірақ өзіммен бір сұхбат алсам деп едім. Жарайды? А, қане. Бәріміз бірге бір суретке түсіп алайық. Келдер. Қане. Осы жер бола ма? Иә, осы жерде болады. Төртеуің алып отырыңдар. Төртеуің отырыңдар. Отырыңдар. Сендер, кішкене бір-бірлеріңе тақалып тұрсаңдар. А, осылай. Осылай. Қане. Бір, екі, үш. Тұра беріңдер. Мына жағынан бір түсіріп алайын. Осылай. О, жақсы. Рахмет. Керемет болды. 10 минут дем алып алыңдар. Дәке, сұхбат алғанда мен сізге сұрақтар қоямын. Соған кең көлемде толығырақ жауап берсеңіз күшті болатын еді. Бірінші сұрағым, бапкер болуыңызға не себеп болды? Мен білуімше, өзіңіз жақсы боксшы едіңіз. Иә. Енді әрбір спортшы бапкер болуды армандайтын сияқты. Өзіңнен кішілерге, балаларға өзіңнің білгеніңді үйрету жақсы нәрсе ғой. Мұса келді ме? Иә, олар тұрдың жанында. Неге? Оған не болды? Ештеңе апа. Ол Артурға боксқа арналған қолғап пен грушаны алып келіпті. Жақсы болған екен. Иә. Ер адамның қамқорлығының орны бөлек қой. Иә. Бірақ осы маған бокс деген ұнамайды. Ой апа, ол жағын әлі көрерміз. Әзірше үйде жаттыға берсін. Мен Мұсаны шақырайын, әңгімен бар деп едіңіз ғой? Жоға, ойнай берсін. Кейінірек сөйлесеміз. Дегенмен Мұса жақсы адам ма? Артур екеуі тіл табысып кетсе, тіпті жақсы болар еді. Жақсы болар еді? Иә. Ұл балаға ер адамның ықпалы мен тәрбиесі қажет. Ой, апа. Не, апа? Мен саған ер адамсыз қиын екендігін айтып отырмын. Жігіттер, базаны бір 5 рет айланып келіңдер, жүгіріп. Асықпаңдар, жарайды ма? Жігіттер ерледі. Сен енді нағыз жұлдыз болдың ғой. Кешегі жеңістің бұл ғой. Жеңіс деген жақсы. Жалпы журналистермен сұхбаттасқан қызық, иә? Енді кімге қалай? Мысалы, маған қызық. Сан қызық па не? Неге? Сол. Кешіріңіз, Дәулет. Сізбен суретке түсіп алуға бола ма? Иә, әрине. Кеңдер, тұрыңдар. Кел. Бір, екі. Кел, мен де түсіп алайыншы суретке. О, кешегі турнир қызықты өтті. Рахмет жеңістеріңізге. Ү, қашық. Иә. Менің өзімде негізі бокс жақсы көремін қатты. Бәсе көрініп тұр. Жақсы, мен жүріңдер кеттік. Жақсы, рахмет. А, сау бол. Жаурадың ба? Ассалаумағалейкум, Дәулет. Уалейкум ассалам. Қалайсың, Дәулет. Жақсы. Кеше аудан арасында турнир өткізу жайлы сөйлесіп едік қой. Иә, иә. Осы жайлы бір ұсыныс бар. Дәулет, бізге облыстық спорт комитетінен хабарласқан. Сіздердің жеңіске жеткендеріңіз оларды естіпті. Жігіттеріңіздің өнері оларды да елең еткізген сияқты. О, жөн болған екен. Онда дастарханға отырып жөндеп сөйлесейік. Әрине. Жүріңіздер. Да.
Жарайды, қазір барам. Не көріп отырсың? Кеше біздің жігіттер Олимп клубының жігіттерін тас-талқан шығарып жеңіпті. Жеңсе жеңсін. Ол да жаңалық болып па не? Әрине. Бұрын Олимп клубы ең мықты клуб болатын. Қанша мықты болсаң да уақытың келгенде жеңілесің. Кеше мен сол жігіттермен бірге болған кезде чемпион болатын едім. Чемпион. Оның не керегі бар? Бүгін бар, ертең жоқ. Ең соңында барасыңдар да бір жерде күзетші болып жұмыстайсыңдар. Немесе сенің әлгі дәулетің сияқты. Болмайтын ақшаға бапкер болып жүресің. Жақсы өмір сүру керек. Байлық, ақша, қыздар. Міне жас кезімде осының барлығы болу керек. Қартайғанда ештеңеге шаман келмей қалды. Түсіндің ба? Қожылжық бір жігіттер бізбен кездесеміз деген. Шынын айтқанда тығырқа тіреліп тұрмын. Жағдай қиын. Е, түсінем. Мұндай жағдай менің басымнан да талай өткен. Индонезиядағы зауытқа тапсырыс беріп қойып едің? Мені қинап тұрған осы жай. Несіне қиналасың? Ол тауар банан емес қой. Шіріп кететін. Тұра береді. Сенің ұсынысың жақсы еді. Әттең. Бірақ, енді соның реті келмей тұр. Әйтсе де менде бір ой бар. Қандай? Бізде бір қойма меңгерушісі барды. Жақында жұмыстан шығарып жібергенмін. Сол жігіт қайта келді. Кезінде Досхан мен Айдардың бірігіп жасаған былықтарын айтып берді. Содан? Егер оның айтқаны шын болса, Досханды қыспақ қалуым әбден болады. Әй, қайдам. Бұлардың былықшылығын заң жүзінде дәлелдеу мүмкін емес. Өзіңін дұшпан іздеп қайтесің. Ал мұны үлескерлер кеңесінде Базарбайдың өзі айтып берсе ше? Сен оған сенесің бе? Білмей тұрмын. Көрдің бе? Ол қазір жұмысқа қайта кіру үшін осылай айтып тұр. Ал ертең басқаша сайраса қайтпексің? Жоқ, мұның ақыры жақсы болмайды. Өзіңе кесір тиіп кетеді. Айтар шаруа бар.